Сәлеметсіздер, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы виртуалды машина. Виртуалды машина арнайы программалық жасақтама көмегімен жасалған жасанды компьютер. Қарапайым тілмен айтқанда, бұл компьютер ішіндегі компьютер, және ол негізгі компьютер ресурстарын пайдаланады. Жедел жады, процессор және қатқыл диск. Виртуалды машинаға виртуализация үшін қолданылатын негізгі компьютерге сай келетін кез келген жүйені орнатуға болады. Бұл жаңа программаларды орнату, файлдарды сақтау мүмкіндігі бар виртуалды қатқыл дискісі, барлық программалары бар толыққанды операциялық жүйе. Ол арқылы мессенджерлерге сөйлесуге, әлеуметтік желілерде отыруға, кино көруге, музыканы тыңдауға, мәтіндік құжаттармен жұмыс істеуге, электронды хаттарды жіберуге болады. Кезгелген компьютер қолданушысына виртуалды машина қажет емес, бірақ озық қолданушылар оны жиі пайдаланады. Виртуалды машина төмендегі мақсаттар мен міндеттерді орындау үшін қолданылады. Екінші, басқа операциялық жүйе орнату, программалық жасақтаманы тестілеу, күдікті программаларды қауіпсіз іске қосу, компьютерлік желінің эмуляциясы бәсекелестігі, негізгі компьютер операциялық жүйесінен іске қосуға болмайтын қосымшаларды іске қосу үшін. Виртуалды машинаға Windows-дың өзге нұсқаларын, немесе Linux, Unix сияқты басқа операциялық жүйелерді, сондай-ақ түрлі программалар мен утилиттерді орнатуға және тексеруге болады. Виртуалды машина өте ыңғайлы, яғни виртуалды ортада әртүрлі бейнетаныс программаларды сынауға болады. Виртуалды машиналар үдерістік және жүйелік болып екі топқа бөлінеді. Әрі қарай жүйелеу виртуалды машинаның жүйелеріне байланысты жүзеге асырылады. Яғни, егер олар өзара сәйкес келсе, онда жүйелеу орындалады. Виртуалды машиналар үдерістік және жүйелік болып екі топқа бөлінеді. Әрі қарай жүйелеу виртуалды машинаның жүйелеріне байланысты жүзеге асырылады. Яғни, егер олар өзара сәйкес келсе, онда жүйелеу орындалады. Үдерістік виртуалды машина жеке үдерісті қолдау мақсатына бағытталып, оны орындауға арналған. Үдерістік виртуалды машина іске қосылған кезде құрылып, жұмысты аяқталғаннан кейін өршіріледі. Жүйелік виртуалды машина толық қызметті тұрақты әрекет ететін жүйелік орта. Ол операциялық жүйені ауқымды қолданушылық үрдістер санымен қолдау үшін қызмет етеді. Ол қонақ операциялық жүйесіне виртуалды аппараттық құралдарға, оның ішінде процессор мен жадыға енгізу шығару құрылғыларына графикалық интерфейске қолжетімділікті қамтамасыз етеді. Виртуалды компьютерлерді құру және басқаруға арналған программалар. Виртуал бокс, виртуалды машинасы. Виртуал бокс ең танымал операциялық жүйелерді орнатуға болатын тегін виртуалды машина. Виртуал бокс Windows, Linux, Mac OS операциялық жүйелерінде жұмыс істейді. Виртуал бокс операциялық жүйелердің 32 және 64 биттік нұсқаларын қолдайды. Виртуал бокс виртуал машина Workstation ақылы программасында құрылған виртуалды компьютерлермен жұмыс жасауды жүзеге асырады. Виртуал боксты орнату және онымен жұмыс жасау өте ыңғайлы және қарапайым. Программа өнімді және тұрақты. Ол кең функционалды меншікті интерфейсі бар және ақысыз орнатылады. Виртуал машина ең танымал және кең таралған виртуалды машиналардың бірі болып есептеледі. Виртуалды VMware машинасы екі түрде ұсынылады: Workstation және Player. VMware Workstation қуатты машина, бірақ ақылы. Олар 32 және 64 биттік жүйелермен жұмыс жасайды. Ірі компаниялар қолдайтын ең жақсы виртуалды машина, бірақ оның бағасы жоғары болғандықтан жеке қолданушылар арасында танымалдылығы төмен. Microsoft Virtual PS виртуалды машинасы ақысыз виртуалды машиналардың бірі. Ол кең функционалды және ыңғайлы интерфейсі бар, бірақ оның бір үлкен кемшілігі тек Windows операциялық жүйелерімен жұмыс істеуі.
оған Linux немесе Mac OS қосуға болмайды. Виртуалды машинаны пайдаланудың күнделікті себептері. Виртуалды машиналарды іске қосқаннан кейін көптеген себептер пайда болады. Оның ішінде екінші құрылғыны пайдаланбай, әртүрлі платформаларда бағдарламалық жасақтаманы әзірлеу немесе тестілеу орындалады. Тағы бір мақсат жеке компьютерлерде өзгеше амалдық жүйеге тән қосымшаларға қол жеткізу. Мұның бір мысалы, егер сізде бар болса, Windows-ге эксклюзивті ойын ойнауды қалайтын болар еді. Сонымен қатар, VMS негізгі хост операциялық жүйесінде әрдайым мүмкін емес эксперимент тұрғысынан икемділік деңгейін қамтамасыз етеді. Көптеген виртуалдық машина бағдарламалық жасақтамасы қонақтардың операциялық жүйені суретке түсіруге мүмкіндік береді. Кейінірек негізгі файлдар бүлінген немесе тіпті зиянды бағдарламалық құралдардың инфекциясы орналған жағдайда кері оралуға болады. Виртуалды машиналардың жалпы шектеулері. Виртуалды машиналар сөзсіз пайдалы болғанмен, сіздің күтуіңіздің шынайы екендігін алдын ала түсіну қажет болатын шектеулер бар. Тіпті виртуалды машинаны орналастыратын құрылғы қуаты құрал жабдық болса да, виртуалды дананың өзінің өзі тәуелсіз компьютерге қарағанда айтарлықтай баяу іске қосуы мүмкін. Виртуалды машинадағы аппаратты қамтамасыз ету саласындағы жетістіктер соңғы жылдарда ұзақ уақытқа созылды, бірақ бұл шектеулер ешқашан толықтай жойылмайды. Тағы бір шектеу бұл шығындар. Кейбір виртуалды машиналармен байланысты төлемдерді қоспағанда операциялық жүйені орнату және іске қосу, тіпті виртуалды машина ішінде белгілі бір жағдайларда лицензияның немесе басқа да түпнұсқалық растама әдісін қажет етеді. Мысалы, Windows 10-ның қонақтық данасын іске қосу, операциялық жүйені нақты компьютерге орнатқан болсаңыз, жарамды лицензия кілтін талап етеді. Кейбір ықтимал шектеулер қарастырылуы мүмкін, кейбір аппараттық компоненттеріне қолдау болмауы, сондай-ақ ықтимал желілік шектеулер. Мұның бәрі зерттеулерде жасай отырып және шынайы үміттеріңіз бар болғанша, сіздің үйде немесе бизнес ортаңызда виртуалды машиналарды іске асыру нақты ойын айырбастаушы бола алады. Виртуалды машинаның суреті. Виртуалды машина интерфейсі орнатылып жатқан. Виртуалды машинаны құру интерфейсі. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.